Бүгін румыниялықтар президентін сайлайды. Сайлау учаскелері жергілікті уақыт бойынша таңғы 8-де ашылады. Бұл саяси додада елді басқаруға 14 адам таласпақ. Алайда алдын ала сауалнама қорытындыларына сай халықтың тек 2 үміткерге сенімі мол. Олардың бірі социал-демократиялық партия атынан шыққан қазіргі премьер-министр Виктор Понта болса, екіншісі ұлттық либералдық партияның атынан өз кандидатурасын ұсынған этникалық неміс Клаус Йоханнес. Румыния заңнамасы бойынша халықтың 50% даусын жинаған үміткер президент бола алады. Егер ел басшысы бірінші айналымда анықталмаса, екінші бәсеке әлден ақ 16 қарашаға межеленіп отыр.